Областың мәслихаттың әлеуметтік және мәдени даму мәселелері жөніндегі тұрақты комиссия отырысы өтті. Жиынға областық мәслихаттың хатшысы, комиссия мүшелері, депутаттар мен сала өкілдері қатысты. Жиында комиссия төрағасы Нұрлыбек Даралиев жүргізді. Күн тәртібінде облыста халықтың әлеуметтік осал топтарын қорғаудың жайы, оны жақсарту және білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің қызметі туралы мәселелер қозғалды. Жиында жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Әлфия Байғанинқызы облыстағы халықтың әл-ауқатын арттыруға, соның ішінде халықтың әлжуаз топтарының әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған шаралар мен көрсетілген көмектермен таныстырды. Сонымен қатар облыстағы кедейлік, жұмыссыздық, мүгедектігі бар адам әлеуметтік аз қамтылған отбасылар, менталдық ауытқуы бар балалар жөнінде статистикамен бөлісті. Қазақстан Республикасы мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек туралы заңына сәйкес отбасының жиынтық табысы күнкөріс деңгейінің 70%-дан төмен тұратын отбасыларға мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып төленеді. 2023 жылдың 1 қыркүйегіне кедейлік деңгейінде отырған 953 аз қамтылған отбасындағы 5474 адамға мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып төленді. Оның ішінде 748 отбасындағы 4532 адамға шартты ақшалай көмек және 238 отбасындағы 1109 адамға шартсыз ақшалай көмек төленді. Білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Бердібек Еркінбекұлы өз ақпаратында департамент тарапынан жаңа оқу жылына жүргізілген мониторинг қорытындылары туралы айтып өтіп, оның ішінде мектептердің материалдық техникалық базасының жағдайы, ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстарының жүргізілуі, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету шаралары және білім жобалары аясында атқарылған іс-шараларға тоқталып өтті. Білім саласындағы сапалы білім беруге жағдай жасау және оны ұйымдастыру мен қызмет нәтижесін бағалау және бақылауды бөлу жүзеге асырылды. Осылайша білім беру ұйымдарының қызметін лицензиялау, оларды мемлекеттік аттестаттау, білім беру саласындағы сапа көрсеткіштерін бақылауды жүзеге асыратын орталық мемлекеттік уәкілетті органға бағынышты әр өңірде, енді ол кезде 17 өңір, 17 департамент, қазіргі кезде 20 департамент, осындай департаменттер құрылған болатын. Отырысты қорытындылаған депутаттар көтерілген мәселелерді заң аясында қарастыру үшін жұмыстардың ары қарай жалғастыратындығын, тиісті министрліктерге қарастыру мен шешу жөнінде хаттардың жолданатындығын жеткізіп, басқармаларға осы тұрғыда тапсырма берді. Нұрайым Рүстемқызы, Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.